Мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасымен баспаналы болулары тиіс салымшылар көз тіккен сот отырысы аяқталды. Алматы құрылыс басқармасы мердігер АГС Пласт компаниясы өз міндеттемесін орындамады деп сотқа шағымданған болатын. Аталған компания мамыр 5-6 блок будағы тұрғын үйді сәуір айында аяқтауы тиіс еді. Мердігерлер жұмысынан кінәрат таппаған сот сметалық құжатқа 520 миллион теңге енгізу керектігін тапсырды. Конкурстық құжаттарда арнайы бекітілген жоба сметалық құжат болмағаны соның салдарынан мемлекеттік сатып алу шартына қол қою кезінде объектің бағасын анықтау мүмкін болмағаны сотпен анықталды. Заңгер Руслан Анарбаевтың айтуынша, жергілікті билік өкілдері бұл нысанның бұрынғы мердігері жаңа жол компаниясына 400 миллион орнына 800 миллион қаражат беріп қойған дейді. Енді тұрғын үй бағдарламасы бойынша салымшы болғандардың үйіне қаражат бюджеттен бөлінуі тиіс екен. Сот шешімін шығарған, тағы да жаңағы қосымша ақша бөлінсін деп. Ал әкімшілік оны бөлмейді. Біз тегін алған отырғанымыз жоқ қой ол квартираны. Біз ақшамыз салып отырмыз. Арғарай біз жаңағы банктен қарыз алып оны төлейді деп отырмыз. Сонда біздің адамдардың қанша кінәсі бар? Міне мына үйлер әзірге тұрғын үй жинақ банк салымшыларына қол жетімді болып тұрған жоқ. Тапсырыс беруші мен орындаушы арасындағы дау сот процестері 6 ай уақыт алған. Мемлекеттің емес салымшылардың ғана қадағалауында Жұмази әдеттегідей бүгін тағы да сақалды құрылыс басына бір өзі келді. Менің пәтерім осында болу керек еді. 2011 жылдан бері ақша салып, осы үйді, осы үй салынып бітіреді осы 2010 жылы деп күтудемін. Жұмази аптасына бір рет бітпеген пәтеріне келіп кетеді. Ол президенттік бағдарламадан зор үміт күткен жас отбасындағы жасана. Мына омырауындағы бір жасар алаңының бөлмесі сәбиінің кісі есігінде емес өз үйінде ержеткенін қалайды. Қазірде өзімде пәтер жоқ, семьяммен үй жалдап отырмын. Жаңағы біз банкпен отырған договор бойынша банк айтқан көктемде салып берем деп. Сол үшін мен осы көктем жазға дейін үй жалдап отырамын деп ойлағанмын, және хозяинмен де сөйтіп келіскенмін. Ал енді көктем өтті, жаз өтті, қазір күз басталды. Алдамызда қыс, мен өзім жалдап отырған пәтерімнен шық деп отыр. Осымен екінші рет баспасөз мәслихатын өткізіп отырған салымшылар жаңа жылда жаңа үйді қарсы алсақ деген үмітте. Жуық арада тоқтап қалған құрылыс қарқын алмаса, олар үлескерлер сынды ереуілдерге шықпақ.